Саламатсыздар мы құрметті көрермендер. 7-сі, 9-сі сынып алгебра тамыры баспасы. Теңсіздікті график тәсілімен шешіңдер делінген. Теңсіздіктер белген соларды шығарып көрейік. 3-сі мысал. 2x квадрат плюс 3x минус 5 үлкен нете 0. Енді біріншіден бір қарағанда біз егер функция ретінде қарастыратын болсақ, parabola boladı, grafiği yani tarmak yukarı qaray deytkeni x kvadratın alında koeffisienti 2 10 san. So men 0-ge teñestirip türbirlerini tabayık. 2x kvadrat plus 3x minus 5 teñ 0. Diskriminantını tapsaq eger v kvadrat formula boyunca 4 atsa formulanı jazbay bir desine esepdese de bolat. So men 3-tin kvadratı 9, 4 2 bölüm 8, 10 minus 5 bölüm plus 40 boladı. Sonra 49 dediğimiz 7 kvadratı yani 0'den ülken demek 2 tübür var. Tabayık x 1 2 formula boyunca minus v plus minus tübürası diskriminant bölüngen 2. Sonra minus v dediğimiz bizde plus 3 formulada minus var. Minus 3 yazamız. Plus minus tuğras diskriminanttan 7 çıkadı. 2 a'mız a'mız 2 keten 4. 2 tuğrum tabayık. Birinci kosundan alam. Minus 3 kosu 7. 4. 7'ge minus 3'te kosu 4. Bölşekin sızık bölü degen söz. 4 4 bölsem 1. 2. Şimdi 7'nin alındağı minustan basın alam. Minus 3, minus 7, bölşek bölümde 4. 2 ters san kosunsa ters san olup, minus 10. 4. Yani 2'ye kıskarç versem. O, minus 10 2'ye versem, minus 5. 4 2'ye versem, 2. Demesi 10'lık bölşekten de minus 2 bölümden 5 desek boladı. Şimdi schema türünde grafikten salayık. Bizge mağızda x ösmen xilsu nükteler 1 minus 2'den 5 jene tarmağı joğarı qarayt dedik. Sonu belgileyik. Sonu bizde eger x ösü olsun na y grup ösü сонымен егер қойсын x өсі қиылысы 0 1 десек 2 3 минус 1 минус 2 минус 3 бізге жеткілікті y-тің негізі x өсінен жоғары оңсандар 1 2 тағы сол сияқты кете береді. Төмен қартай тер сандар минус 1 минус 2 тағы сол сияқты. Енді сонымен қиылысу нүктелерін белгілейік. Графигіміздің минус 2,5 дегеніміз минус 2 минус 3-тің ортасы. Мына жер белгілейік. Және 1 осы екі нүкте арқылы параболаны тамақ жоғары қарап өтеді. Енді төбесінің координатасын есептеп тағып қойсақ та болады. Бірізге теңсіздік болғаннан кейін ол қазір маңызды емес. Сонымен осылай схема түрінде осылай өтеді біздің график. Егер функция болса 2x квадрат плюс 3x минус 5 функция ретінде болса график осылай болады. Сонымен енді бізде мына бөлігі x өсінің төмен жатқан бөлігі бізде ол теріс мәндерді қабылдайды, ал жоғары жатқан мұндағы сандар оң мәндер қабылдайды. Сонда егер біз мына жерден біз x-ге минус 3 минус 4 тағы сол сияқты мәндер беретін болсақ былай барады да графикке мұнда тиеді. Мына жерде сол сияқты мысалы 3-тен тағы сол сияқты. Демек біздің шешіміміз үлкен нәтиже нөл болғандықтан мына бөліктер болады. Параболаның оң жағы және сол жағы.
Және теңсіздігіміз бізде қатаң емес болғандықтан мына жерде боясақ та болады, кіреді бұл нүктелерде. Сонымен жауабын жазатын болсақ, x тесті болады. Сонымен оң жақта минус шексіздік жатады. Және минус 2.5-ке дейін тік жақшы болады. Және бірігу бірде кіреді. Тік жақшы жазамыз. Және плюс шексіздікке дейін. Және мына шексіздіктер жақта әрқашында жай жақша болады. Ал егер бізде теңсіздігіміз кішіне тең болғанда, мына төмен жағын белгілейтін еді минус 2-ден 1-ге дейін деп. Тағы біреусін шығарып көрейін, төртіншісін мынаны өшірейін. Төртіншісі минус 6 x квадрат плюс 6 x плюс 36 үлкеніне тең 0. Бұны енді біз мынаяқта x квадраттың алдында минус болғандықтан минус 1-ге көбейтіп оңға алып шығарсақ та болады, бірақ теңсіздік белгісін ауыстырып шығаруымыз керек. Енді мен дәл осы күйінде шығарайын. Мынаны функция ретінде қарастырсақ, біз параболаның тармағы төмен қарайды деп айта аламыз, өйткені минус 6 x квадраттың алдында коэффициент терісін 0-ге теңестіріп түбірлерін табайын, дискриминант арқылы табайын. 6-ның квадраты бізде 36 және мұнда минус бар, сондықтан 4-ке көбейткенде бізде 4, 6, 36-ны көбейтейік. Және мына жер плюс болып кетеді, өйткені минус 6-ны қойсақ минус пен минус плюс болады. Көбейтейік, сонымен 36 плюс бағаның түрінде көбейтсек те болады. 24-ті осалды немесе уақыт жоғалтпау үшін калькулятормен көбейтейін. 24 көбейту 36. 864 екен. Қоссақ 900 болады. 900 дегеніміз бізде 30-ның квадраты. Сонымен түбірлерін табайық. X1, X2 түбірлеріміз бізде минус F, мұнда 6. Демек минус 6 қылайын. Плюс минус 30. Турасы дискриминанттан шығатыны 2, мұнда минус, демек минус 12 болады. Енді бірінші түбірін табатын болсақ, мұнда мен плюсін алам бірінші, минус 6-ға 30-ды қоссақ минус 24 болады. Және бөлшектің бөлігінде минус 2, минус пен минус плюс болады, бөлгенде 2. Келесі енді минус таңбасын алам, минус 6, минус 30, минус 36 болады, минус 12. 36-ны 12-ке бөлсек 3 шығады, минус пен минус плюс болып кетеді. Схема түрінде сызайық графигін. Сонымен бізде x өсі және егер өсі сон егер өсі x өсі бізге керек 2 мен 3, 1 болса 2, 3 және мұнда 0 қиылысу 1, 2, тағы сол сияқты. Мұнда да минус 1,
minus 2 tağı sol sıyağıtı kete veret. Bunda da minus 1 minus 2 tağı sol sıyağıtı. Sonmen 2 de 3 jene tarmağı bizde aittik jana tömen qaraytıp demek osılay ötetin paralelamız schema türünde sızatın bolsaq. Jene bizde mana jerin boyu kiredi qatan emes teñsizlik. Sonra bizge ülken nölden degenimiz parabolan jogarı jağı. Demek mına aralık bizde teñsizliktin şeşimi boladı. Jawabı sonun x testi boladı. Qatan emes teñsizlik bolgandan keyin tık jakşa 2, 3, 2 jağında da tık jakşa boladı. Endi dal osu esepti biz oğun kıp şeşek de olatın et. Misal oğun kıp şeşken de bizde mınan minus 1'e kubit basaq 6x kvadrat minus 6x de özgürtemiz minus 1'e kubit batır minus 36 teñsizlik belgisini ausıtıratın edik. Bırak onda töbürlerini tapsaq dal osulay olat. Mında da minus 1'e kubit çıxarsaq bizde esiptesek töbürü dəl osu sandar 2 de 3 sandar çıxatın et. Bıraq parabolon tarmağı joğarı araytın etin. Osu 2 min şarkı ötüt. Bıraq joğarı araytın et. Ütken 6'ın 10 qıb aldıq. Şeşimi de dəl osulay bolatın et. Ütken bizde kişi neten nölde alatın et. Onda bəri bir osu aralıq bolatın et. Tındağınlarınıza rahmet. Sağ olunuzdur.